Сенат депутаттарын сайлау 12 тамызда өтетін болды. Бұл бойынша президенттің арнайы қаулысы шықты. Бүгін Ақорданың сайтында жарияланған құжатта Қазақстан Республикасы парламенті сенаты депутаттарының сайлауы 2020 жылғы 12 тамызда тағайындалсын делінген. Айта кетейік, сенат депутаттары өкілеттілігінің конституциялық мерзімі биылғы қазан айында аяқталады. Сондай-ақ қаулыда ел үкіметі Нұр-Султан, Алматы және Шымкент қалалар мен облыстардың әкімдері сенат сайлауын ұйымдастыру, материалдық, техникалық және қаржылық қамтамасыз ету жөнінде шаралар қабылдасын деп жазылған.